Алматылық дәрігерлер санитарлық талаптарды қатаң сақтауға шақырып отыр. Себебі күн суытқан сайын коронавирус маусымдық тұмаумен бірге өршіп, екінші толқын басталу қаупі жоғары. Сондықтан көпшілік көп жиналатын жерлерге бармай, әлеуметтік арақашықтықты сақтау маңызды. Түш көріну жетерген жағдайда бет сүлгімен қолданып, қолданылған сүлгіні тастап, болмаса егер қолында бет орамал сүлгісі шынтаққа жөткірну арқылы сақтану шараларын айтамыз. Денес шынықтырумен айналысып, жақсы тамақтармен қоректену, ол адамның иммунитетінің көтерілуіне алып келеді. Әр адам гигиеналық шараларды ұстанса, маскасын шешпей, масканы дұрыс киіп, маңдайына емес, егіне емес, мұрнында аузында жауып тұрғатын күйде шешпей, сонда масканы жиі ауыстырып тұрса, онда індет көп таралмайды деп үміттенеміз.